Қымбатты ВУКа заманының биылғы жылғы түлектері, құрметті ата-аналар, қадірлі ұстаздар, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі Қазақстан халқына жолдауында 21 ғасырдағы дамыған ел дегеніміз белсенді, білімді және денсаулығы мықты азаматтар, ол үшін қолжетімді және сапалы біліммен қамтамасыз ету басты міндет деп атап өткен. Оқу жылы барысында балалардың мектеп қабырғасында дәстүрлі форматта білім алуы мүмкін болмады. Әлем халқы мұндай жаһандық проблемамен алғаш рет кездесіп отыр. Біздің алдымызда оқыту үдерісін үзбей, білім алушылар мен ұстаздардың денсаулығын сақтау міндеті тұрды. Жаңа режимде жұмыс істеу ұстаздар үшін де, балалар үшін де оңай шаруа емес, біраз күш-қуатты талап етті. Мемлекет басшысының тапсырмасымен дайындалған бірнеше виртуалды электронды платформалар арқылы жұмыстар жүргізілді. Мектепте күндізгі оқыту форматындағы оқу ең ыңғайлы шешім екенін жақсы түсінеміз. Мұғалімнің айтып тұрғанын көзбен көріп, құлақпен естігенде оны түсіну және қабылдау оңай. Ұстаздың мейіріміне бөленіп, достарыңмен ойнап жүріп, оқыған сабаққа жетері жоқ. Ең бастысы, әлем арпалысқан індет жойылып, келесі оқу жылы мектеп қабырғасына оралар күн жақын деп үміттенеміз. Құрметті ұстаздар, ақырын жүріп анықпас, еңбегің кетпес далаға. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп ұлы ғұлама Абай ақынымыз айтқандай, қай заманда қандай реформа болмасын, мектептің басты тұлғасы мұғалім. Ұстаздар осы кезеңде жүргізуші ретінде мүлдем жаңа рөлді меңгерді деп айта аламыз. Оқытудың жаңа технологиясын, компьютерлік жүйелерді жетік біліп, олармен іс жүргізе алды. Қиын кезеңге қарамастан жаңа жағдайға бейімделіп, өз міндетін лайықты атқарды. Қиыншылықтың артында қуаныш бар. Әлемде барлығы сандық жүйеге ауысып жатқандықтан, қашықтан оқудың берері көп болды. Істеріңізге сарқылмас қуат, шығармашылық табыс тілеймін. Құрметті ата-ана, балалардың байланысқа шығып, жаңа жүйені түсінуіне, қалыпты білім алудан жаңа жүйеге ыңғайлануы оңай болған жоқ. Осы жағдайда бала тәрбиесі үшін, болашақ ұрпақ үшін жасап жатқан жұмысымызға ортақ болып, әрдайым мектеппен, ұстаздармен бірге болғандарыңыз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Балаларыңыз әрқашан биіктен көрінсін. Қымбатты ВУКа заманының биылғы жылғы түлектері, міне сіздер бүгін тардай болып кіріп, таудай болып шыққан ыстық ұя мектептеріңізбен 11 жыл бойы оқытып, тәрбиелеген аялы ұстаздарыңызбен қоштасқалы тұрсыздар. Ақылды азамат, отан сүйгіштік рухтарыңның мықты болуын тілеймін. Азаматтық жігерлерің мұқалмасын, асқар шыңдарды бағындырыңыздар, қонар тұғырларың биіктей берсін. Ақ жол, сәт, сапар.